Сәлеметсіздер балалар. Бүгінгі сабағымыз параметрі бар теңдеулер. Бұл жерде негізгі мақсатымыз параметрі бар теңдеулер дегеніміз не, және оларды қалай шешуге болады. Қай кезде параметрі бар теңдеулердің шексіз көп мәні болады, қай кезде мәні болмайды, шешімі болмайды деген сияқты мазмұндарда жаттығулар қарастырамыз. Ең алдымен параметрі бар теңдеу деген не? Соған анықтап беріп алайық. Теңдеулерде кейбір коэффициенттердің нақты санмен емес, әріптермен берілсе, мұндай теңдеулер бізде параметрлі теңдеу деп аталады дейді. Енді теңдеу дегеннің өзінің құрамында белгілі бір белгісіз айнымалы болады, оның өзі әріп. Енді сол әріптің алдында әдетте сандар болса, біз оны коэффициент дейтұғымыз, айнымалының коэффициенті. Енді ол да әріп болып келеді дейді. Сондай жағдай, яғни бір теңдеудің ішінде екі әріп бар деген сөз кем дегенде. Мысалы, ax минус 3x тең 2 дейді. А және x деген екі түрлі әріптер тұр. Бұл әрине екі айнымалысы бар теңдеу емес. Естеріңізге сала кетейік, айнымалының коэффициенті деп тұр. Сонымен жаттығуларға қарайық. Теңдеулерді шешу керек екен. Берілгені бізде x минус a тең 1. Енді x неге тең дегенді анықтаймыз біз. Әрине минус a-ны теңдіктің оң жағына өткізіп жібердік. Сонда x тең 1 қосылған a-ға. Жауабы x тең 1 қосылған a. Енді келесі есебіміз 2-ден x тең a дейді. Бұның шешу жолын қарастырсақ, a мен 2-ні көбейтіп, кәдімгі пропорция ғой енді. X-ке теңестіріп 2a өрнегін алыпты. Яғни жауабы x тең 2a. Келесі 382-ші есеп, теңдеулерді шешіңдер дейді. ax тең 10 дейді. Яғни айнымалының коэффициенті a-ға, көбейтіндіге айнымалының коэффициенті a-ны бөлдік. Енді осы жерде бөлшектің бөлімінде не болмау керек? Әрине бөлшектің бөлімі 0-ге тең емес, сондықтан a 0-ге тең емес шартын міндетті түрде жазып қоямыз. Жауабы a-дан 10, a тең емес 0-ге. Келесі x тең түбір астында a дейді. Бұның шешуі x тең түбір астында a күйінше қалады екен. Ескеретұғын. Бұл жерде жазып қоятын шартымыз түбірдің астында теріс сан болмайды, сондықтан a 0-ден үлкен немесе тең. Шартын жазып қоямыз. Жауабы a 0-ден үлкен немесе тең. Үшінші модульді теңдеу. Біз білеміз, модуль таңбасының ішінде минус және плюс сандар болады. Ондай болса, x-іміз тең болады екен плюс минус a-ға. Жауабы x плюс минус a дейді. Төртінші есебімізде модуль ішінде x қосылған 3 тең болады a-ға дейді. Жаңағы үшінші тапсырмадағы сияқты плюс минус a-ға тең болады бұл жерде. Сосын ары қарай модульдің ішіндегі өрнекті шешеміз. Сонымен бізде модуль ішіндегі өрнегіміз x қосылған 3 тең болады a-ға және x қосылған 3 тең болады минус a-ға деп екі өрнек аламыз. Соны жеке-жеке шешкен кезде x1-іңіз тең a минус 3, x2-іңіз тең минус a минус 3 жауабы болып қалады екен. Сонымен келесі 383-ші есеп, a-ның қандай мәнде теңдеудің шешімі шексіз көп жиын болатын анықтайық. Берілген есебіміз 6 еселенген жақша ішінде ax минус 1 жақша жабылып минус a тең болады 2 жақшаның ішінде a қосылған x жақша сыртында минус j деген. Шешуінде не депті? Жақшаларды ашқан, ұқсас мүшелерді біріктіруіміз керек енді осы жерде. Бізде минус a менен a бірігеді. Ол бізде мына жерде 3a болады. Теңдіктің оң жағында минус a-ны өткізіп жібердік деген сөз. Содан кейін 2x-ті теңдіктің сол жағына өткізіп жібердік. Соныменен
bizde 6ax minus 2x болып қалды. Енді осы жерде мынау 6ax-тің екеуінің құрамында да x бар. Сол x-ті ортақ еселік ретінде жақша сыртына шығарып жіберсек, мінекей. Сонда 6a минус 2 деген өрнек қала қалады. Бұл осы айнымалының коэффициенті болып есептелінеді. Енді шешімі шексіз көп шешімі болу үшін енді x-тің, дәл осы коэффициентіміз бізге 0-ге тең болу керек. Сонда бізде 6a минус 2 тең болады 0, одан 6a тең болады 2-ге. Енді 2-ні 6-ға бөлсек, қысқарып кетеді, a тең 3-тен 1 болады. Яғни теңдеудің шексіз көп түбірі болу үшін айнымалының коэффициенті 0-ге тең болу керек екен. Есімізге жақсылап сақтап аламыз. Жауабы a тең 3-тен 1. Келесі 384-ші есеп, a-ның қандай мәнінде теңдеудің шешімі болмайды дейді. Жаңағы 383-ші есепте айтылған шексіз көп шешімі болатын жағдайды қарастырдық. Мына жерде мүлдем шешімі болмайтын жағдайды қарастырады екенбіз. Сонымен берілген теңдеуіміз 2 еселенген жақша ішінде a минус 2x жақша жабылады, тең болыпты ax қосылған 3-ке дейді. Бірінші жағдайда жақшаларды ашып алайық. Сонымен жақшаны ашқан кезде 2a минус 4x, теңдіктің оң жағында ax қосылған 3 өз орнында қалды. Енді осы жерден 2a минус 3, яғни теңдіктің оң жағындағы 3-ті сол жаққа өткіздік. ax орнында оң жағында қалды дағы, мына жақтағы минус 4x оң жаққа өтті. Сонымен бізде 3-тің келген жағдайы. Енді ары қарай кеттік. Ортақ еселік жаңағы ax қосылған 4-тегі x-ті алғаннан кейін енді біздегі a қосылған 4 өрнегі айтқанымыз бойынша жаңағыдай 0-ге тең болып тұрыпты. Сонда бізде a тең минус 4 болады екен. Бұл бірінші. Екінші бір нәрсе бар екен, бізде бос мүше. Сол бос мүше дегеніміз біздікі 0-ге тең болмау керек екен. Яғни одан бос мүшеміз бізде 2a минус 3. Ол жерде ешқалай x деген нәрсе жоқ. Ол бізде бос мүше болып есептелінеді. Енді осы 2a минус 3-іңіз 0-ге тең болмау үшін, онда a 1,5-ке тең болмау керек екен. Сонымен жауабы бізде a минус 4 және a минус 1,5-ке тең болмау керек, минус 4-ке тең болу керек. Сол кезде бізде шешімі болмайды екен. 385-ші есеп, a-ның қандай мәнінде ax минус 4 тең 3x теңдеуінің түбірі 8-ге тең болады дейді. Бір түбірі болатын жағдай қарастырылып тұр мұнда. Теңдіктің оң жағындағы 3x-ті сол жаққа өткізіп алдық. Және теңдіктің сол жағындағы минус 4-ті оң жаққа 4 күйінше өткіздік. Таңбасын ауыстырып. Сонымен ax минус 3x-тағы x-ті жақшаның алдына шығарып жіберсек, a минус 3 тең 4 деген өрнекті алдық. Енді дәл осы жерден біз x-ті өрнектеп аламыз әрине. Яғни 4-ке бөлесің a минус 3-ті. Енді бізге түбірі берілген 8 дегені. Соған түбірге теңестіреміз. Сонымен бізде пропорция арқылы көбейтіп жіберген кезде келесі 8a минус 24 тең 4 деген өрнекті алады екенбіз. Одан бізде a-ның 3,5 екендігін шығарып аламыз. Жауабы a тең 3,5 болған кезде берілген өрнегіміздің теңдеуіміздің түбірі 8-ге тең болады екен. Назарларыңызға мың алғыс.